İmanın kelesi 4-ші тірегі елшілерге деген иман. Біз олардың барлығы адамдар екендігіне иман келтіруіміз керек. Және оларда раббылық сипаттардан ешқандай сипаттар жоқ екендігіне иман келтіруіміз керек. Оларға құлшылық етуге болмайтын Аллаһтың құлдары. Бірақ аса жоғары Аллаһ оларды жіберді адамзатқа. Және оларға уахи түсірді. Және оларды өзінің аят белгілерімен бекемдетті. Осыған біз иман келтіруіміз керек. Және олар өздерінің мойнына қойылған миссияны міндетті толығымен орындады. Өздерінің қауымдарына, халықтарына қатысты ықластылық көрсетті. Және оларға ақиқатты толығымен жеткізді. Және Аллаһтың жолында шынайы ыждағаттылық танытқанына иман келтіреміз. Біз оларға иман келтіреміз. Яғни Аллаһ олардың есімдері туралы, олардың сипаттары туралы, олар туралы хабарлаған хабарларға жалпы және жеке түрде иман келтіреміз. Әрі біз олардың ең біріншісі, яғни пайғамбарлардың ең біріншісі Адам алейхиссалам болғанына және елшілердің ең алғашқысы Нух алейхиссалам болғанына иман келтіреміз. Және пайғамбарлар мен елшілердің ең соңғысы болғанына пайғамбарымыз Мұхаммад саллаллаху алейхи вассалам екендігіне иман келтіреміз. Әрі біздің пайғамбарымыздан саллаллаху алейхи вассалям бұрынғы түскен шариғаттардың барлығы пайғамбарымыз Мұхаммадтың шариғаты мен олардың күші жойылғанына иман келтіреміз. Және біз мығым табандылық иелері улул азм деп аталған пайғамбарлар елшілер бесеу және олар Мұхаммад саллаллаху алейхи вассалям, Нух алейхиссалам, Ибрахим алейхиссалам, Муса алейхиссалам және Иса алейхиссалам екендігіне иман келтіреміз.